Семейде кикбокстан республикалық жастар командаларының арнайы жиыны өтуде. Мұнда қазақстандық құрама команданың 40-тан астам спортшысы алдағы әлем чемпионатына қызу дайындық үстінде. Жарыс 42-тің 15-і мен 23-і аралығында Италияның Лидо-де-Джисула қаласында өтеді. Кикбокстан қазақстандық команданың құрамында жастармен қатар тәжірибелі спортшылар да бар. Олардың көпшілігі республикалық жарыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері. Семейде ұйымдастырылған кезекті жаттығу жиынына келген спортшылар жаттықтырушыларының жетекшілігі мен шеберліктерін шыңдап жарысқа дайындалуда. Ребята, готовы? Боем. Жігіттер жарысқа дайын. Барлығы арнай дайындықтан өтті. Жоғары санаттағы медальдарға қол жеткізсек деген үміттеміз. Республикадағы чемпиондар мен жүлдегерлердің барлығы жиналды. Жақсы нәтиже көрсетуде. Барлық бапкерлер тәжірибелі. Әрине, жастар жағы да бар. Олар да құрамаға көмектесуде. Жекелей спортшыларға ғана емес, құрама команда үшін бірігіп үлкен шаруа атқаруда. Семей бүгінде кикбокс спортының орталығы саналуда. Мұндағы жаттығу жиынына еліміздің түкпір-түкпірінен мықты деген спортшылар жиналады. Айта кетерлігі, халықаралық рейтингте қазақстандық кикбоксерлар үздіктер қатарынан көрінуде. Қаламызға келген спортшылар жарыстарға дайындалу үшін мұнда барлық жағдайдың жасалғандығын айтады. Здесь условия хорошие. Мұнда жаттығу үшін барлық жағдай бар. Бізді әлем чемпионатына барын салып дайындап жүрген бапкерлерімізге алғыс айтамын. Біз әлемдегі мықты командамыз. Дайындығымыз жақсы, күніне екі рет жаттығамыз. Тамағымыз да жақсы. Алдағы уақытта бұл спортшылар Италиядағы халықаралық жарыста ел намысын қорғайтын болады. Олар жекпе-жектің үш түрі бойынша сынға түспек. Жас спортшылар үздік нәтижеге қол жеткізіп, жарыстан жеңіспен ораламыз деген үмітте. Эльмира Жүсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей, телеарнасы.